Армысыз көрермен, эфирде жұлдызды жаңалықтар айдары. Сіздермен мен Жұлдыз Жәнібек, біз бастаймыз. Арман Давлетияров Муз-ТВ телеарнасының бас директоры қызметінен өз еркімен кетті. Еліміздегі ең жақсы музыкалық телеарна Муз-ТВ деп сенімді түрде айта аламыз. Муз-ТВ-ның негізін қалаушының бірімін. Алғашқы қадамын тәй-тәй жүріп бастағанда арнаға жұмысқа келдім. Біз 25 жылдың 20 жылын бірге өткердік және менмен бірге әртістер мен көрермендердің бірнеше буыны өсіп келе жатқанына қуаныштымын деп өзінің Instagram парақшасында жазды. Еске сала кетсек, Арман Давлетияров 2013 жылдан бастап Муз-ТВ-ның бас директоры болып қызмет атқарды. Телевизия саласының майталманы Instagram желісінде ағынан жарылып өзімен қызметтес болған барша әріптестермен қоштасты. Борис Николаевич Ельцин нажал на кнопку и сказал «поехали» и запустил вещание канала Муз-ТВ. Молодцы, что создали такой канал. Я не выше поставлен сейчас, чем вы. Мы на одном уровне стоим, на одной сцене. Приятно это осознавать. Главное не как ты называешься, а главное, что ты делаешь. Вы лучшие, успехов вам. Жолыңыз әрқашан ашық болсын. Ого, да как так-то? Главное, чтобы на ваше место пришел достойный человек, как вы. Instagram желісінде отандық танымал актер Тәуекел Мүсілімнің тұңғышын перзентханадан шығарып алу сәтінен видео жария болды. Видеода Тәуекел сәбиіне есімді кім бергенін айтып, ағынан жарылды. Көптен күткен сәт, мен анам үшін, жалпы енді Махаббат екеуміз үшін де сол қуаныштымыз енді, оның сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Шүкір енді бәріне. Анаң айтқан кезде айтөре деп қоямыз. Енді біраз негізі болды. Біз әмір деп қойын дедік, бейбарыс деп көрейін дедік. Енді оның бәрі мама кішкене ескілеу деп, басқаша көрейік деп, сонымен айтөре деп айтып қалды. Бұл жағынан маған да ұнады. Жалпы енді достарымнан, таныстарымнан сұрасам, күшті ат, сабыр айтөре, Тәуекелұлы деп. Соның айтөрені қалдырып. Қазақстандық жас сырғанаушы Элизабет Тұрсынбаева Бурабай көлінде Димаш Құдайбергеннің әніне биледі. Элизабет видеоны өзінің Instagram парақшасына жүктеді. Кішкентай арманым орындалды. Алғаш рет Бурабайда өзім сүйіп тыңдайтын Димаш Құдайбергеннің «Знай» әніне сырғанадым, дейді Элизабет. Мы с тобой два беглеца, убегаем от себя. Я слышу шорох и шаги, нежный шепот вопреки. Я не чувствую земли, Как в сказке. Очень красиво. Браво. Әдемі, қарай бергін келеді. Фантастика. Осылай армандарын орындала берсін. Достар, айта кететін жайт, еш жарнамасыз біз 4000 қаралым жинадық. Әрине барлығы сіздердің арқаларыңызда. Сондықтан жаңа видеоларды жіберіп алмау үшін арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Жаңа видео демекші, 2 күн бұрын шыққан жаңа форматтағы балалармен түсірген қызықты видеоны көрдіңіз бе? Бүгінде ол тек 572 қаралым жинапты. Ал видеоның қызықты екенін мен ғана айтып тұрған жоқпын. А почему он тебя любящего ты взял вообще? Эй, ты мой сына. Эй, ввел меня в заблуждение. Если ругать, значит любит, так что она много меня ругает и много меня любит. Это уже будет плагиат, поэтому я просто скажу, у меня такая же похожая мысль. Почему мы никогда не становимся знаменитыми? Вообще-то миллиарды. Честно скажи. Я бы провел реформу. Скриптонит, Димаш, Бекмамбетов. У них выше рейтинг. Пахать. Пахать можем? Отмучилась, да. Вот. Все. Хорошо, но и плохо с другой стороны. Почему плохо? Не знаю. Да, жестко. Хорошо, я тебя понял. Мы заберем? Я не знаю. Побольше таких интервью добрых. Приятно смотреть. Дети милые, умные, все супер.
Давно смотрю похожие на ютубе. Делают Россия, Украина, Беларусь. Наконец и мы добрались. Но лучше поздно, чем никогда. Мөлдір Әуелбекова алдағы уақытта депутат болуға ниеттімін дейді. Бұл туралы әнші өзінің Instagram парақшасында хабарлаған. Алайда Мөлдір бұл маңызды қадамға тек жолдасы рұқсат берген жағдайда ғана баратын ескертті. Өнер иесінің бұл мәлімдемесі қалың көпшілік үшін күтпеген жағдай болды. Олар шоу-бизнес өкілін саясатқа бет бұрына қатысты түрлі ой пікір білдірді. Бірі оны қолдап жатса, енді бірі оны билікке бет алуын сынап тастады. Бәрі болып, сен қалып едің. Депутат болу соншалықты оңай болып кеткен бе? Бәріміз болып алайық та? Бәрі де мүмкін. Ештеңеге таңғалмайтын болдық. Біреуге сенуден қалдым. Айжан Байзақова ұлын көпшілікке таныстырды. Ұлының есімі Алан. Анасының айтуынша, ол ұзақ уақыт ұлын көптен жасырып, суретке түсірге тыйым салып келген. Мен сіздерге баламды таныстырғым келіп тұр. Есімі Алан. Ол маған ұқсамайды. Мұндай ерекше баланы не үшін жасырам? Баламның суреттері желіге тарап кеткенде біреуге сенуден қалдым. Көз тию дегенге сенбеймін. Ол үшін жасырған жоқпын. Ұлым сырт көзден жасқана ма деп балалық шағы тыныштықта өтетінін қаладым. Қазір байқасам, ол өзіне назар аударғанды жақсы көреді екен. Мен жеке басыма айтылған сөздерді көтеру мүмкін, бірақ жақындарыма қатысты артық сөздерді көтере алмайым. Сондықтан ұлыма қатысты ауыр сөздер жазудың абай болыңыздар, деді Байзақова. Ойбай, сенің балаң ғана ерекше ме? Жетеді ондайлар. Әркімдікі өзіне, ай көрінер көзіне. Әркімнің өз баласы өзіне ыстық. Кішкентай балапанға адамдар қалай жаман сөз жазады? Тәп-тәтті балақай. Бүгінге осы жаңа жобамызға қатысып, балаларыңызбен бірге сұрақтарға жауап бергіңіз келсе, Instagram желісінің Ақсана Инфо парақшасына немесе төменге жазыңыз. Келесі шығарылымдарды өткізіп алмау үшін арнамызға жазылып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар.